Шартлай марафон Алматыда алғаш рет өткелі отыр. Сондықтан ұйымдастырушылар шараны ойдағыдай етіп өткізу үшін тыңғылықты дайындалған екен. Марафонға қатысушылар 21 шақырымды оңай еңсерет деген сенімде. Өйткені жол бойында спортшылар үшін шатырлар тігілмек. Онда қатысушы су ішіп тез тамақтанып алуына болады. Практика марафонов. Жол бойындағы шатырларды бағытты көрсетіп тұратын белгілерді орнату жұмыстары түнде жүргізіледі. Яғни түнгі 12-ден бастап, Тұңғыш президент саябағынан бастап, Әл-Фараби даңғылының кейбір жерлері жабылады. Мәселен, марафоншылар көшенің солтүстік бетімен жүгірсе, оңтүстігінде көліктер еркін қозғала береді. Абай даңғылында солтүстік бағыты ашық болады. Біз жүргізушілерге де ыңғайсыздық тудырмаудың жолдарын қарастырудамыз. Жартылай марафонға қатысушыларға барлық жағдай жасалып жатыр. Шара ойдағыдай өтеді деп ойлаймын. Жартылай марафон таңғы сағат 8-де Тұңғыш президент саябағынан басталады. Спортшылар түскі 11 шамасында орталық стадионда орналасқан мәреге келеді деп жоспарланып отыр. Қатысушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында марафоншылар жүгіріп өтетін Әл-Фараби даңғылы Назарбаевтан Сайын көшесінің аралығы, одан төмен Абай даңғылына дейін көлік қозғалысына тыйым салынады. Биыл жартылай марафон шарасы дәстүрлі велошерумен тұспа-тұс келіп отыр. Велосипедшілер әдеттегідей таңғы 9:30-да Нұрлы Тау бизнес орталығынан Тұңғыш президент паркіне дейін жүріп өтеді. Яғни Әл-Фараби даңғылының осы аралығы шамамен сағат 11:00-ге дейін жабық болады. На этой неделе. Велошеру өтетін бағыт толығымен жабылмайды. Мәселен, спортшылар сүреден бастады. Соңғы қатысушы Сейфуллинді өткеннен кейін сол аралықты ашамыз. Келесі Шашкин, Марков тағысын тағы. Көшелер кезекпен ашыла береді. Мұндай шешім жүргізушілердің де ыңғайлылығы үшін жасалып отыр. Спорттық шараларды ұйымдастырушылар тұрғындарға бағыттарын алдын ала жоспарлап алуларын ескертеді. Айта кетейік, мәреде барлық қатысушылардың арасында бағалы сыйлықтар мен велосипедтер ойнатылады. Велошеру 2018 жылы жоспарланған 21 велошерудің 19-шысы. Тоғжан Жалғасбекқызы, Өмір Әнуарбек, Алтыншаш Смағұлова, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.